Bir ғасырға тіл қатыпты, қойнаудан қоңыр әуен тыңдатыпты, бейсенбідей күйшімен бықыш шешен, шыққан жер үш тасымен шын бақытты, термеші әрі ақын, әрі күйші, ортаға шақырамыз гүл бақытты. Қайран Мағазаға, сөзі Әзия Мағыпер қызыныкі, әуені халықтікі, Гүлбақыт Қазыбай қызы. Қайран аға асылдардың көлшеген, асылдан салаулайды екен өртөлің, көш басынан көсемсізден айрылды. Бар өмірін өнермен өлшеген, арман ғой бұла ақын өлмей өлсе өлім, күл әлемге жаяр еді өркөнін, Қайсауылдың баласысың дегенге мағаз туған ауылдамын деуші едім. Басса дауыр бассаң өмір қиынын, биіктен де биік еді ау иығың, сезінбеуші маға сенен биіктеп, Алтай менен тәңір таудың биігін. Самайыңды көрген сайын ағарған, көруші едім ақтаңың мені ағарман, еңбегіңіз ертеңгінің еншісі, тарихтан талған орнын табалған. Демесекте ақ өмірден ертөтті, шаттық шағын тағдыры тапты өлчепті, есіл ұлдың тоқтаған күні жүрегі, табиғат бір тарпаң мінез көрсетті. Сырла сұлын кеткен ажала арқалап, тиір шықты шәйдай ашық шартарап, боран соқты сіберіледі ақ жауын, Алтай тұрды бұлтпен бетін қалқалап. Алтайда тұрған жығар жылабақ, күн қарайды бұлт астынан сығалап, көңілдер бұлт барлық жүрек шайлыққан, тілдер керең тастағандай дұғалап. Сосын бір сәт орман кетті ау шулығып, өз мұңдарын тек өздері тұрдығып, ертіс бұршын есіл ұлын қия алмай, бүлкіл кетіп жылап жатау бұлығып. Айда туды ажар жоқ шалқалап, күн ашылды қайғы қайтып қарқамақ, амалың не ажалаты арыстан, есілдерді кете берді арқалап. Неткен қатал тағдыр менен уақыт, тауымызды тастаған ай құлатып, Алтайя қалды қалың балапан, бірімізді біреуіміз уатып. Ақылды қыз арман асқа құлдарға, бұдан артық қайғы бар ма, мұң бар ма, тағдыр үсті жоқтау жырын жаздырды. Арнау жырым жарық көрмей тұрғанда, тағдыр үсті жоқтау жырын жаздырды. Арнау жырым жарық көрмей тұрғанда.